Шымкент станциясына қарасты ішкі істер желілік басқармасының қызметкерлері теміржол жабдықтарын ұрлағандарды ұстады. Сайрам теміржол станциясының жол шебері таңертеңгілік 6 дана жол бағытын бұруға арналған механизмдердің қолды болғанын айтып, полицияға дабыл қаққан. Оқиға орнына дер кезінде жеткен жедел топ қылмыстың ізін суытпай ашты. Қазір 4 күдікті ұсталып, олардың үстінен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары аяқталған соң сотқа жолданады. Полицейлер шығын аз болып көрінгенмен, мұндай қылмыстың арты үлкен апатқа себеп болуы мүмкін екенін айтады. Ущерб 700 000 тенге шамасында. Қазір бұл дер кезінде ашылмағанда бұл жердің өзіңізге көрініп тұр население жақын орналасқан. Бұл жерде основном грузовой поездар өтеді. Сол себепті қылмыс самғылауын дер кезінде ашылып, орнына бәрі қайтарылып берілді.